Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? 7-ші сынып алгебра 35-те бірінші есеп мектеп баспасы. Өрнектерді шамдау керек берілген. Біріншісінен бастап шығарып көрейік. Біріншісінде бізде n куб плюс 6n квадраттың квадраты минус 6n квадрат минус n кубтың квадраты берілген. Бұл есепті шығаруда мен бірінші квадраттар айырымы формуласын қолдандым. А квадрат минус b квадрат тең a плюс b көбейтілген a минус b. Бірінші жақшамыз бізде a деп ойласақ, екінші жақшаны b деп ойладық. Бірінші осы екі өрнектің қосындысын жазамыз. Екінші жақшаға көбейтіп, осы екі өрнектің айырмасын жазамыз. Сонда бізде бірінші жақшада n куб пен минус n куб қысқарды. Ал 6n квадрат пен плюс 6n квадрат ол бізде ұқсас мүше. Екеуін біріктірсек, алдында коэффициенттер қосылады. 12n квадрат шықты. Екінші жақшада бізде минус бар етін, соны жақшаны аштық, қарама-қарсы таңбамен. Және бұл жерде бізде 6n квадрат пен минус 6n квадрат қысқарады. Модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. Және n куб пен плюс n куб екеуі ұқсас мүше, екеуін біріктірдік. Сонда бізде 12n квадраты көбейту 2n кубы болды. Енді осы екеуін көбейтсек, алдындағы коэффициенттерін көбейтеміз. 24n квадрат n куб болады. Осы бізде бірінші есептің жауабы болды. Екінші есепті шығарамыз. Екінші есепте бізде x квадрат минус 7y кубтың квадраты қосылған x квадрат плюс 7y кубтың квадраты. Енді бұл жерде біз әр жақшаны жеке-жеке аштық. Бірінші жақшада бізде айырымның квадраты, екінші жақшада бізде қосындының квадраты. Бірақ байқасақ, екеуінде де бірдей, тек қана айырмашылық, мұнда плюс, мұнда минус. X квадраттың квадраты бізде x-дің 4 дәрежесін береді, минус екеселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі 14x квадрат y кубты берді. Плюс екінші өрнек 7y кубтың квадраты бізде 49y-дің 6 дәрежесін берді. Екінші жақшаны ашу үшін тура осылай ашамыз, тек қана айырмашылығы мұнда минус емес, мұнда плюс болады. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Мұнда минус 14x квадрат y куб пен плюс 14x квадрат y куб бізде қысқарады. Модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. Және ұқсас мүшелер бізде x-дің 4 дәрежесі, мұнда x-дің 4 дәрежесі. Екеуінің алдындағы коэффициенттерді қоссақ, 2x-дің 4 дәрежесі болады. Қосу тағы да ұқсас мүшелер бар бізде. 49y-дің 6 дәрежесі және 49y-дің 6 дәрежесі. Алдындағы коэффициенттерін қоссақ, 98 y-дің 6 дәрежесі болады. Осы бізде екінші есептің жауабы болды. Үшінші есепте бізде 9z плюс 2x-дің 4 дәрежесінің квадраты минус 2x-дің 4 дәрежесі минус 9z-дің квадраты. Бірінші есептегіде мұнда біз бірінші квадраттар айырымы формуласын қолданамыз. Бірінші жақшаға осы екі өрнектің қосындысын жаздық. Екінші жақшаға біз осы екі өрнектің айырмасын жаздық. Және мұнда бірдестен 2x4 минус 9z-дің таңбаларын қарама-қарсыға өзгерттік. Өйткені мұнда бізде a минус b деп тұр. Бізде b-ның орнында 2x-дің 4 дәрежесі минус 9z еді. Демек таңбаларын ауыстырып жаздық. Бірінші жақшаны шамдаймыз. Бірінші жақшада бізде 9z пен минус 9z қысқарды. 2x-дің 4 дәрежесіне 2x-дің 4 дәрежесі ұқсас мүшені қоссақ, алдындағы коэффициенттерін қосамыз, 4-дің x-дің 4 дәрежесі болады. Ал екінші жақшада бізде 2x-дің 4 дәрежесі мен минус 2x-дің 4 дәрежесі қысқарды. Модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. 9z пен 9z бізде ұқсас мүше. Алдындағы коэффициенттерін қоссақ, 9-ға 9 қосамыз, 18 болады. Жөнді салайық, 19-ға жақсы бөліппіз.
және көбейткенде бізде төрт сегіз мың 32, 3 ойда 4 бөлім 4 ойдағымен 72. Демек, есептің жауабы бізде 72 x-ның 4 дәрежесі z болады. Төртінші есепте бізде бірінші жақшада 5a куб минус 4b-ның квадраты плюс екінші жақшада 4b плюс 5a кубтың квадраты. Бұл есеп шығару үшін әр жақшаны жеке-жеке ашамыз. Бірінші жақшада бізде айырымның квадрат формуласын қолданамыз, екінші жақшада қосындының квадрат формуласын қолданамыз. Бірінші жақшаны ашу үшін бірінші өрнектің квадраты болады. 5a кубтың квадраты 25a-ның 6 дәрежесі минус 2 еселенген бірінші өрнектің екінші өрнектің көбейтіндісі 4 5 20, оны тағы 2-ге көбейтеміз, 40a куб болады. Плюс екінші өрнектің квадраты 4b-ның квадраты 4 4 16, b-ның квадраты 16b квадрат болады. Екінші жақшаны да дәл осылай ашамыз, бірақ мұнда минус емес, мұнда плюс болады айырмашылығы. 16b квадрат плюс 40a куб b плюс 25a-ның 6 дәрежесі. Мұнда бізде минус 40a куб b мен плюс 40a куб b қысқарылды, модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. Ұқсас мүше 25a-ның 6 дәрежесі, мұнда 25a-ның 6 дәрежесі. Алдында коэффициенттерін қостық, 50a-ның 6 дәрежесі болды. Және ұқсас мүше бізде 16b квадрат, 16b квадрат. Алдында коэффициенттерін қостық, 32b квадрат болды. Сонда есептің жауабы бізде 50a-ның 6 дәрежесі плюс 32b квадрат болды. Және кітаптың артында мысалға жауапты былай беру мүмкін, 32b квадрат плюс 50a 6 дәрежесі деп мына екеуін орнына ауыстырып. Олай болса да дұрыс болады, өйткені қосылғыштардың орнына ауысқанымен қосындының мәні өзгермейді. Әйтпесе маған комментарийға кейбір оқушылар жазады, кітаптың артындағы жауаппен сәйкес келмейді деп. Енді математикада кейбір кезде қосылғыштардың орнына ауысып берілуі мүмкін, немесе көбейтінділердің орнына ауысқанымен көбейтіндінің мәні өзгермейді, солай да беріле береді. Қалай жазсақ та ол жауабы дұрыс болады. Және есептер түсінікті болса комментарийға жазып кетіңдер, лайк басыңдар, және достарыңа таратыңдар. Және қандай есептерді шығару керек, тағы 7-ші сыныптың комментарийға жазып кетіңдер. Және мынандай бір логикалық есептің шешімін тауып көріңіздер. Сіріңке шұрқыларымен жасалған. Бір шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Бізде 7 минус 6 тең 5 дұрыс емес болып тұр, демек бір шырпыны жылжытып теңдікті дұрыстауға болады. Шешім тапсаңыздар комментарийға жазып кетіңіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.